Өзгеде жаңалықтар. Еуропадағы экономикалық дағдарыстың орын алуына еуроның енгізілуі себеп. Бұл туралы Ұлыбританияның бұрынғы сыртқы істер министрі Джек Стро мәлімдеді. Саясаткер бірнеше елдің ортақ валютаны қолдану саясатына бағзыдан бері қарсы шығып келеді. Ақылға қонымсыз бұл бастаманың салдарынан кәрі құрлықтың бүкіл мемлекеті зардап шегуде дейді. Мұндай пікірін ол Астанада өтіп жатқан 13-ші Еуразия медиа форумында білдірді. Еске салайық, форум жұмысын бүгін бастады. Кеңесте көп мәселе көтерілмек, соның ішінде әлемдік экономиканың болашағы, дағдарыс салдары, бейбітшілікті орнату және қақтығыстарды өршітудегі ақпарат құралдарының рөлі сынды тақырыптар талқыланбақ. Медиа форумға әлемнің түрлі елдерінен келген жүздеген делегат қатысуда.